Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Кадрлік ауыс түйіс. Алматы облысы әкімінің өкімімен Талғат Қайнарбеков Сарқан ауданына әкім болып тағайындалды. Сарқан ауданына осы тағайындалды. Бұл аудан менің туған жерім. Төтенше жағдай кезінде 42500 теңгеге 8 миллион адам өтініш беріп, 4 миллион 600 мыңы көмек пұл алды. Үкімет енді қалған 4 миллион азаматтың да өтінішін қанағаттандырмақ. Жұмыс берушілер жалақысы сақталмайтын демалысқа жіберу туралы бұйрықпен кірісін жоғалтқанын растайтын құжатын тапсыруы тиіс. Жетісулық боксшылар күзде өтер республикалық біріншілікке дайындық үстінде. Аймақтың намысын қорғаған былғары қолғап шеберлерінің бір тобы текеллік спортшылар. Елді әбігерге салған пандемия мал шаруашылығының дамуына кедергі келтірмейді. Бұл сала тұрақты дамып келеді. 4% өсім байқалады. Жыл соңына дейін өнім көлемін 2 триллион 600 миллиард теңгеге жеткізу жоспарда. Бұл туралы үкімет отырысында премьер-министр Асқар Мамин айтты. Ірі қара мал басын 7,8 миллионға басқа дейін, ұсақ мал басын 17,5 миллион басқа дейін жеткізу жоспарланған. Еліміздің қажеттілігін толық қамтамасыз етуге басымдық беріледі. Жыл сайын 25 сүт тауар фермасын салу, 2025 жылға қарай қайта өңделген сүтті 500 мың тоннаға ұлғайту есебінен өзін-өзі толық қамтамасыз етуге көшуге мүмкіндік береді. Мұнан бөлек жиында елдегі ауыл шаруашылықты барынша дамыту керектігі айтылды. Ол үшін шаруаларға барлық жағдай жасалуы тиіс. Осы ретте үкімет басшысы жауаптыларға бірқатар тапсырма жүктеді. Жалпы мал шаруашылығы Алматы облысында ілгері. Үкімет басшысы Жетісу аймағында атқарылған жұмыстарды оң бағалап басқа өңір басшыларына үлгі етті. Ұсақ мал басының санын ұлғайтуға ерекше назар аудару қажет. Сырықты нарықтардағы қой етіне сұраныстың жоғары екенін және де өндірістің өзіндік құнының арзандығын ескерсек, бұл экспортты дамыту үшін қолайлы жағдайды жасайды. Мысалы, келесі жылы Алматы облысында Бауман компаниясының ет комбинаты іске қосылады. Бұл жобаны жүзеге асу жергілікті қой өсірушілерді қой санын айтарлықтай өсіруге ынталандырады. Бұл бағытта үкімет қолдауды кеңейтіп отыр, саулық мал сатып алуға жеңілдікпен кредит беріледі, субсидия беріледі және шығындар өтіледі. Төтенше жағдай кезінде 8 миллион қазақстанды 42500 теңге алуға өтініш берген, оның 4,6 миллионына көмек берілді. Өтініш берушілердің ішінде жұмысынан айырылғандар, хақсыз демалысқа кеткендер, шетелге шығып кеткендер, мемлекеттік қызметкерлермен қоса қайтыс болған адамдар және түрмеде жазасын өтеушінің атынан да өтініш кеп түскен. Әрине, олардың бәрінің өтініші мақұлданған жоқ. Десе де үкімет қалған 4 миллион тұрғынға тағы 42500 теңге беруге ниетті. Елордадан тілшімізді тыңдалық. Вице-министрдің айтуынша, төтенше жағдай кезінде бірінші айда 160 миллиард теңге сомасында 3,7 миллион, екінші айда 36 миллиард теңге шамасында 834 мың өтініш мақұлданған. Олардың 40% жалдамалы қызметкерлер, 400 мыңға жуық жеке кәсіпкер. Төтенше жағдайдың тоқтатылуына байланысты 2020 жылдың 11 мамырынан бастап жаңа өтініштерді қабылдау аяқталды. Бірақ министрлік жекелеген азаматтардың өтінішін қарап, оларға 42500 алуға тағы бір мүмкіндік бермекші. Предпринимателей, наемных работников, которые имеют право. Жұмыс берушілер жалақысы сақталмайтын демалысқа жіберу туралы бұйрықпен кірісін жоғалтқанын растайтын құжатын тапсыруы тиіс. Сондай-ақ салық декларациясы да керек. Ал өз бетінше өтініш беретіндер салық декларациясымен табысын жоғалтқанын растайтын құжаттарын әкелуі керек. Азаматтық құқықтық сипаттағы шарттарымен жұмыс істейтіндер заңды тұлғамен жасасқан шартын көрсетуі тиіс. Бұл ретте өтініш тек әлеуметтік төлем тағайындаудан бас тарту туралы шешім қабылданған қызметкерлер үшін беріледі. Жеке кәсіпкерлер, жеке тәжірибемен айналысатын адамдар, азаматтық құқықтық сипаттағы шарттар бойынша жұмыс істейтін адамдар өз аттарынан өтініш бере алады.
Жәрдемақы тағайындалғанмен штаб өкілдерінің осы уақытқа дейін оны алмағаныңызға көзі жетуі керек. Сондықтан растайтын құжаттардың ішінде салық декларациясы мен кәсіпкерлердің банк шоты да тіркелуі тиіс. Мұны министрлік былай түсіндірді. Что из себя предусматривает этот алгоритм? Алгоритм мына мақсатта болды. Жұмыс берушілер қызметкерлерінің табыстан айырылғанын растай алуы керек болды. Ол құжаттардың тізімінде салық декларациясы мен шоттан көшірмелер бар. Коммерциялық құпияға келігу деген жоқ. Содан кейін ғана көмекке қол жеткізесіз. Карантин кезінде жаппай жиналудың алдын алу үшін өтініштер жылдың аяғына дейін қабылданады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Кадрлік ауысты ес. Бүгін Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің келісіміне сәйкес жергілікті мәслихат депутаттарының мақылдауымен Зархан ауданына жаңа әкім тағайындалды. Ол күні кешеге дейін Қапшағай қаласын басқарған Талғат Қанатұлы Қайнарбеков. Алматы облысы әкімінің өкімімен ол енді өз туған ауданын басқаратын болады. Қош жоғары білімі бар. Мемлекеттік қызметке 2001 жылы келген. Көксу ауданы әкімінің орынбасары, Талдықорған қаласы әкімінің бірінші орынбасары қызметтерін атқарды. Лауазымы өсіп 3 жыл текелі 4 жыл Қапшағай қалаларын басқарды. Екі қалада да өзіндік із игілікті іс қалдырды. Іскер белсенді әкімдердің бірі дейді Амандық Баталов. Көп жылғы тәжірибесі туған өңірін өркендетуге ықпал ететініне сенім білдірді. Ал экс-әкім Марат Разбеков қызметінен өз еркімен кетті. Бірақ облыс әкімі оны өз командасындағы мықты кадрдың бірі санайтынын айтты. Таяуда жаңа бір жауапты қызметке тағайындалуы мүмкіндігін аңғартты. Ауданның бұрынғы әкіміне алғыс айтты, жаңасына басты мақсат міндеттерін тізді. Бұл қатарда агрокешенді жаңа санатқа көтеру, туризмді дамыту алдағы қызметіне сәттілік тіледі. Қапшағайда істегенде, текеліде де істегенде жамас деген жоқ. Қапшағайда да жақсы, көп көмек көрсеттік. Мен кеше халықтың алдында айттым. Бәрлігі көп осы қалада болған әкімдердің арасында жақсы істеген осы Талғат Қанатұлы деп рахметін айтты. Мен арғашан әкімдерді мақтағанда мен өзім қуанамын. Әкімдер дұрыс десе, бәрі оңды болады, халықтың көңіл күйі дұрыс болады. Сізге көп-көп рахмет, Алла бағыш. Көп рахмет. Бүгін міне Сарқан ауданына осы тағайындалғасыз. Бұл аудан менің туған жерім. Осы жерде ата-бабаларым жатыр. Осы жерде әкем мен анам жатыр. Сонда бұл маған екі есе жауапкершілік. Екі есе. Бар білімімді, жинаған тәжірибемді осы Амандық Ағаш берген тапсырмаларды тырысып, мына депутаттармен бірге, өзімнің әріптестермен бірге мен сізге сенім білдіремін, орындаймын. Талдықорғанда COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 60-ға жуықтады. Осыған байланысты шаһарда карантин режимі күшейтілді. Қаланың бас санитары Ермек Әсемқұловтың қаулысына сәйкес, облыс орталығындағы 4 санитарлық бекеттің жұмысы жалғасады. Шаһарға кіріп шыққан көліктердің рұқсаты болуы тиіс. Қоғамдық орындар, балалар алаңқайы, тротуарлар, көшелер күнделікті залалсыздандырылады. Азық-түлік базарлары жұмыстарын жалғастырады, бірақ жәрмеңкелер ұйымдастырылмайды. Яғни коммуналдық базар жұмысын тоқтатты. Ал автобөлшек, тұрмыстық техника, тұрмыстық химия сынды азық-түлік емес тауарлар сататын дүкендер, шаштараздар, сән салондары сағат 10-нан 18:00 аралығында қызмет атқарады. Олардың барлығы санитарлық талаптарды сақтауы керек. Кәсіпкерлер халықтан нысан ішіндегі арақашықтық пен қорғаныс құралдарын түгендеуге құқылы. Мұнан бөлек қалада қозғалыс шектеледі. 20:00-ден кейін көшеде бей-берекет жүруге тыйым салынады. Саябақ, сквер, жағалау сынды демалыс орындарында серуендеуге болмайды. Айта кетейік, шаһардағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты халыққа қызмет көрсету орталығы онлайн қызмет көрсетіп жатыр. Күшейтілген талаптар сақталуы міндет. Сондықтан сала қызметкерлері 3 адамнан артық жиналуға болмайтынын еске салады.
еріктілер ерлеп тұр. Өңірде волонтерлары әлеуметтік осал топтарды тек азық-түлік, санитарлық заттармен ғана қамтамасыз етпеді. Залалсыздандыру жұмыстарына да белсене атсалса. Игі іс мейірімді Жетісу фронт кеңсесінің еріктілері мен облыстық жастар саясаты басқармасының бастауымен ұйымдастырылды. Алдымен арнайы дезинфекция құралын асып алған 10 ерікті қорғаныш киімдерін киіп, Қаратал шағын ауданына қарасты бірнеше үйдің кіреберісін залалсыздандырды. Бұрын карантинге жабылған үй подъездерінде тазартты. Атқарылған дезинфекция жұмысына тұрғындар риза. Жалпы бұл шара бір күндік емес. Біздің 10 еріктілеріміз қатысып, жалпы толыққанды киімдермен киіліп, жалпы противогаздары бар, толыққанды санитарлық нормаларға сәйкес дезинфекциялық жұмыстар жүргізіп жатыр. Сонымен қатар бізбен бірге көркейтудің жаңағы қызметкерлері осы аулаларды дезинфекциялық жұмыстарын жүргізіп, және де толыққанды осы қала деңгейінде барлық карантинге жабылған үйлер дезинфекциялық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл шара жалпы бір күндік емес, ары қарай да жалғасады. Күнделікті осындай карантинде болған үйлер барлығын дезинфекциялық жұмыстарын жүргіземіз. Цифрландыру заман талабы. Қазіргі таңда мемлекетті қызметтің 80% егов электронды портал арқылы жүзеге асырылады. Бұл тиімді әрі коронавирус пандемиясы кезінде қауіпсіз, жаңа мүмкіндіктерді көпшілікке насихаттау маңызды. Сондықтан облыс төңірегінде халық арасында түсіндірме жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Тұрғындарға жүйені қалай қолдану керек, электронды цифрлық қолтаңбаға үйден шықпай қалай қол жеткізу жолдары, электрондық құжаттарды рәсімдеу түсіндірілуде. Алдағы уақытта қойылған мақсаттарымыз халықтың цифрлы сауаттылығын көтерге күш салып, одан әрі арттыру, электрондық қызметтерді алуды үйрету, қызмет алушыларға қолайлы жағдайды жасауын қадағалау, мемлекеттік көрсетілетін қызметтерді электронды түрде халық арасында насихаттау болып табылады. Сарқан ауданы бойынша 1.90-ның есебіне сәйкес 1848 мемлекеттік қызмет түрінің 1628-і электронды түрде алынды. Шартарапқа шолу жасақ, бүгінде әлемде 5 миллион 600 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сүйенсек, індеттен 348 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 2 миллион 400 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосқан. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Бельгия халқы енді бетпердесіз қоғамдық орында жүрсе 250 евро көлемінде айыппұл төлейді. Жергілікті билік арақашықтықты сақтауды және маска тағусында сақтық шараларын бұлжытпай орындауды талап етеді. Тіпті пойыз жолаушылары тек вагон ішінде ғана емес, вокзалда да бетперде тағуға міндетті. Айта кетейік, бұл ел Еуропада коронавирустан ең қатты зардап шеккен елдің бірі. Дегенмен соңғы уақытта індет құрбандарының саны азайып келеді. Ал Жаңа Зеландия індетке байланысты енгізген шектеу шараларын жеңілдетіп жатыр. Енді бұл елде 100 адамның бір мезетте бас қосуына рұқсат. Бұған дейін 10 кісіден артық жиналуға болмайтын еді. Сондай-ақ жергілікті билік жұмысынан айырылған адамдарға өтемақы төлеу туралы шешім қабылдады. Ұлыбританияда да карантиндік шектеулер жеңілдейді. Келер айда аймақтағы сауда орындары мен автосалондар жұмысы жанданбақ. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Борис Джонсон хабарлады. Алғашында ашық аспан астындағы нысандар ашылады, ал маусым айының ортасында жабық ғимараттағы жұмыстар іске қосылады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Құдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қайыр қылсаң сауап мол, Дариш жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлері Рамазан айының соңғы 10 күндігінде сауапты іс жасады. Көксу ауданындағы мұқтаж 20-дан аса отбасыға тегін азық-түлік таратты. Қайырымдылық қылсаң, қайырымын аласың. Облыста дезинфекциялық жұмыспен айналысатын Дарис компаниясы бұл қағиданы жақсы ұстанған. Өздерінің жауапты әрі қиын жұмыстарына қарамастан, әр отбасыға көмектесуге құлшынып тұрады. Бұл жолы олар Көксу ауданындағы жағдайы төмен отбасыларға ұн, макарон, сұйық май, қант, кәмпиті бар азық-түлік себеттерін таратты. Сіздерге көп-көп рахмет, осындай қиыншылық уақытта аз да болса көптеп көреміз. Алла риза болсын. Серіктестік қызметкерлері бұл қайырымдылық шарасымен шектеліп қалмайды. Рамазан айынан кейінде игістері жалғастырмақ ниетте. Әрқашан әлжуаз отбасыларға қолдан келгенінше қол ұшын созуға дайынбыз дейді. Олардың айтуынша қайырымды істері алғашқысы емес. Қолымыздан келгенше қасиетті ораза айында мұқтаж жандарға азық-түлік үлестіреміз. Бұл үшінші шарамыз. Текелі қаласында 30 шақты
жанияға көмек жасадық. Талуран қаласында 20 шақты жанияға. Енді Көксу ауданында бүгін 22 жанияға үлестірудеміз. Игі шарады жан жайсаң жандар әр отбасымен бірге болатындығын айтып, демеу болуға әзір екендіктерін танытты. Олар бас аяға 22 отбасыға бірнеше күнге жетерлік, адам өміріне қажетті азық түлік тегін үлестірді. Рахат Рахымжан, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Ұлы жеңісті жақындатуда тылдағылардың да ерлігі ерен. Бірі Зоя Стишенко. Соғыс ерте есейтіп, еңбекке ерте араласқан ол, ел басына күн туған шақта әскерлерге киім тігіп, егін екті. 80-ден асса да Зоя Стишенко тың әлігінге яуласына бақша салып, өзі күтіп баптайды. Мына жайқалған әдемі гүлдерді де өз өсірген. Қайратты кейуананың мінезі де қатты. Жастық шақта көрген қиындық ширатып, қалыптастырған соғыстың не екенін 8 жаста ақ біліпті. Когда началась война, соғыс басталған жылы әкемді алып кетті. Анам 4 баласымен жалғыз қалды. Үлкен ағамның жасы 10-да болды. Біз кішкентай болсақ та еңбекке ерте араласып кеттік. Өйтпесек аштан өлетін едік. Тыл ардагерінің әкесі Дмитрий Царенко соғысқа 1941 жылы аттанады. Ол кезде Сишенко мектепте оқып жүрген. 1942 жылдың ақпанында ұрыс даласынан қаралы хабар келеді. Бірақ әкесінің қайда жерленгені айтылмайды. Ағайындары іздеп үміттері таусылады. Тек 2010 жылы ғана мұрағаттардан оның Москва түбінде ерлікпен қаза тапқанын, бейіті сонда екенін біледі. Встречали и говорили, что из всех 41 захороненного только вы первые приехали. Зоя Стишенко жастығына қарамай жеңісті жақындатуға бар күшін салды. Таңертең сабаққа барса, кешке анасымен бірге әскерлерге киім кешек тігіп майданға жіберетін. Ал күндіз қолына күрек алып, егіс алқабында жұмыс істепті. Во время войны почему-то была засуха. Соғыс кезінде құрғақшылық болды. Бидай өте аз, қысқа өсті, комбайндар болмады. Егін жинайтын ешкім жоқ. Себебі ер адамдар майданда болды. Сонымен біз балалар далада жалаң қолмен тіптен орақпен егін ордық. Бәрін өзіміз жинадық. Алаңсыз балалық шақты армандадық. Барғалауымыз аспанымызда бейбіт күн туып, соғыс болмаса деген тілек етті Кейуана. Соғыстан соң Зоя апай Лепсідегі педагогикалық училищеге оқуға түседі. 43 жыл мектепте бастауыш сынып мұғалімі болады. Құрметті еңбек демалысына шыққан. Ерен еңбегі еленіп, бірнеше жеңістің мерейтойлық төсбелгілерімен марапатталған. Она очень как сильна духом. Менің анам өте жігерлі адам, бір орында отырмайды. Жасына қарамастан, күнде бау-бақшадан шықпайды. Бізге көмектеседі. Өте еңбекқор адам. Ол көп қиыншылық көрді. Соғыс жылдарын бастан өткерді. Жеңісті жақындатуға өзінің үлесін қосты. Бүгінде Зоя Стишенко ұрпағының қызығын көріп отыр. Жатса тұрса амандықтарын тілейді. Бейбіт заман тұрақты болып, келер ұрпақ біз көрген соғыс ардабын тартпаса екен дейді. Әмина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан. Алматы облысының төтенше жағдайлар департаменті ескертеді. Қазгидрометтің болжамынша 27 мамыр күні өңірде сынап бағанасы 35 градусқа дейін көтеріледі. Аптап ыстық болады, дауыл ықтималдығы 90-95%. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департаменті өңір тұрғындарына аса қажетсіз үйден шықпауға кеңес береді. Мамандар әсіресе жүрек, қан тамырлар аурулары бар адамдар үшін алаңдаулы. Ал жаппай жұртшылыққа бастан ыстық өтіп, кеуде қысылса дереу көлеңкеге барып салқын су ішуге жеттігін ескертеді. Әрі бұл кезеңде өрт қаупі күшейеді. Көп кепкен шөп, қурай, қамыс атаулы күн сәулелерінен тұтануы мүмкін. Сондықтан төтенше жағдайлар департаменті қалалықтарды да далалықтарды да мейлінше сақтық шараларын ұстануға шақырады. Облыс боксшылары Қазақстан бойынша үздіктер қатарына енген. Әсіресе Текелі қаласының былғары қолғап шеберлері халықаралық жарыстарда ел намысын абыроймен қорғап жүр. Қазір олары күз айында өтетін республикалық біріншілікке дайындалып жатыр. Абылай Ыбырайымовтың бокспен айналысқанына 9 жылдан асты.
Осы уақыт ішінде жасөспірімдер арасында Қазақстанның екі мәрте жеңімпаз атанды. Азия чемпионы болды. Биыл ерлер қатарына өтті. Ендігі мақсаты ел құрамасы сапына алынып, халықаралық турнирлерге қатысу. Биылғы жылы енді салмағы 64 болатын, қазір 64 жоқ, енді 63 деп оқсасам бұйыртса. Қазір енді физикаға жұмыс істеп жатырмыз, күнде жүгіріп, секіріп, турник, отжимания, беговой жұмыс күнде. Формаға келіп қалды. Темірлан Ахметов өткен жылы Жетсу кубогын иеленді. Биылда ел біріншілігіне қатысып, чемпион атануды көздеп отыр. Темірланмен бірге Дарын Құлжабаев та халықаралық турнирлердің жеңімпазы атанды. Ол да қандай жағдай болмасын дайындықтан қалмауға тырысады. Бұл боксшылар болашақ ел мақтаныштары дейді сарапшылар. Рингте жүргенде маған тәсілін айт, алдыға жүріп, бірінші нөмірмен шабуылдап, қарсылас қысып, дұрыс солай істеу. Ұнайды маған. Бірінші нөмірмен істеу. Қазір жаттығуда да я соны дайындап, қайталап бәрін істеп жатырмыз. Бокспен айналысып жүргеніме 7 жыл болды. 7 жылдың ішінде мен 30-дан астам медаль жинадым. Көбісі алтын. Екі бронза, екі серебро ғана болды. Ендігі мақсатым әлем чемпионатына барып, әлем чемпионатты ұту ғой. Жалпы тек елде бокспен тұрақты түрде айналысатын былғары қолғап шеберлерінің саны 100-ге жуық. Әндетке байланысы спортшылар шағын топтарға бөлініп кезегімен дайындалады. Жаттығу барысында да ара қашықтық, барлық қауіпсіздік ережесі қатаң сақталады. Тренировка обязательно в порядке медперсоналда келеміз. Бүкіл несімен алдында температурасыларын өлшеп шығамыз. Біткеннен кейін тағы да өлшейміз. Оқсыз біз медсестрасыз мұнда бір тренировка өтпейді. Өйткені ол өте қауіпті. Қазір уақыт қауіпті енді. Қанша балалар істегісі келеді, жүгірсе, ойнағысы келеді, бірақ бәрін уақыт-уақытымен ретімен жасамаса, өте кішкене дұрыс болмайды. Боксшылар бұған дейін үйде жеке-жеке дене дайындығын жүргізген. Енді стадионда қысқа қашықтыққа жүгіріп ет қыздырады. Қолғап түйістіріп шеберлігін шыңдап жатыр. Дегенмен бұл күшейтілген режимдегі дайындық емес. Тек спорттық деңгейді қалпына келтіруге мүмкіндік беретін жаттығулар дейді мамандар. Карантин алынып, ел біріншілігінің өтер күні белгіленген сәтте арнайы дайындыққа көшетіндігін айтады. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.